Дыбыстаған Марио. Шломанесет, каменебет, сайлаубек. Оу, сәлем, достар. Сәлем, тәтті көтен. Ей, миғұла, оның аты Крипер. Хей, зомби, маған сен тауың ұнайды, бірақ ол құттай зомбилерге арналған емес пе? Әпс. Тауығым! Миғұла! Тауығым! Болды, жетеді, адам қайда? Мүмкін қожайын Стив шығар. А, ол үйде ұйықтап жатыр. Зомби, есікті қалай ашады? Айтпақшы, мен кітап оқи алмаймын. Олай болатын болса, біз таңға дейін күтеміз. Зомби телпек. Зомби дискотека. Ей, қайдағы мультик? Қайдағы ойын? Е, жарайды. Телпекте сонда кімнен көмектесе ма? Шымай, жарлайып тұрған секілдімін. Сенімен бәрі жақсы ма, тәтті көтен? Жақсы мүмкіндік, Крипер. Шынымен, біз саған сонда тупица болып көрініп қалдың да? Қаштық па? Қаштық. Қожайын сендерге ренжіп жатыр. Мындан қараңдар не дегенің. Ана жындыларды күтіп-күтіп шаршадым. Іспенің өзің айналыс. Адамдарды қуады екен ау. Сонда сен бізді жарып кетсін дейсің бе? Бро, Херобриннің азабынан жарып кеткенің артық. Чарльз, көрме қалай алдадым? Ал енді саған қазір очки, қолыңа банан. Зың. Так, так, сәлем, достым. Қараймын көңілдерің көтеріңкі. Бірақ бұл менікі. Чарльз? Чарльз! Бұл үшін сен жауап бересің, Херобрин. Херобрин несі тағы? Енендірайн, енендірайн. Дәл осы уақытта екі аниматормен және де кенгуру мен робот пикникте рахаттанып отырған еді. Айттым ғой, қазір жарылып кетеді деп. Сәлем, Эндер бро. Сәлем, Чарльз. Қожайын мені шақырып жатыр, так что араласпаңдар. Чао, чао. Меніңше, Чарльз сенен үлкендеу секілді. Иә, Чарльз деген шошқа ғой. Зомби. Не? Ештеңе. Жігіттер, сендерге бірдеңе көрініп тұр ма? Йобана! Ау, шешеңді. Мастер Стив. Қош келдің. Эй! Олар сені пайдаланып жүр. Эй, сен не туралы айтып тұрсың маған? Тыңда, Стив, бұның бәрі жалған. Ал мен саған не себепті сенуім керек сонда? Бұның бәрі маңызды емес. Өйткені ертең ойын тоқтатылады. Болды, жарайды сенікі. Не? Жақында кездесеміз, мастер Стив. Әу, жоқ. Ау, Оу, жай ғана түсім болғаны ғой. М? Маған мынау керек, мынау, сосын мынау, сосын анау. Қысқасы, бәрі де керек маған қазір. Қожайын! Олар Чарльзды алып кетті. Кім? Нәке ма? Білмедім, ішім сезеді соның бірдеңе жетіспейді екенін. Жоқ, менің айтқым келгені, түнде Чарльзбен ойнап жатқанда маған зомби емес скелет келіп, зомби маған айтады: «Ей, тәтті көте, не істеп отырсың?» – дейді. Оған скелет танымай, ол тәтті көтен емес, крипер деді. Содан кейін зомби тауықты есіп тастады. Ол, мен оларды қорқытып жібердім, олар қашып кетті. Содан кейін мен қуанып отқанда Эндермен келіп оларды, Чарльзды алып кетті. Солай болды, қожайын. Түсінікті. Олай болса, Нәке қайда? Мен оны байқамай жарып алдым, қожайын. Біз оны енді көрмейтін секілдіміз. Иә, өкінішті. Тайни? Ей, достым, Крипер олай болғанына өкінеді. Иә, Тайни, мені кешірші, олай болғанын қалаған емеспін. Хей, достым, мен саған жаңалығым бар. Біз сені өзіміздің саяхатымызға алып кетсек, қалай қарайсың? Оу, керемет! Ендеше кеттік! Қожайын? Не, бұл мен емес. Ары қарай біздің кейіпкерлеріміз Стив, Крипер және де Тайни үлкен белгісіз саяхатқа аттанады. Енді олардың мақсаты